24 кезе телеарнасында жаңалықтар уақыты. Сіздермен бірге мен, Алтынай Нүгербек. Сәлеметсіздерме. Алдағы 5 минутта мен және әріптестерім сіздермен мәдени өмірдің басты жаңалықтарымен бөлісетін боламыз. Астана опера мемлекеттік опера және балет театры жаңа шыңдарды бағындыруда. Театрдың жетекші солисі Айгерім Бекетаева және балет әртістері Бақтияр Адамжан мен Еркін Рахматулаев Красноярск қаласында өткен халықаралық Сібір Гран-при балет байқауында беделді қазылар алқасының жоғары бағасына еленіп қайтты. Олар екінші және үшінші орындарға ие болды. Астана опера шетелде де аса танымал ұжым екені бәріне аян. Бұл жастарға күш беріп, әрі қарай жаңа белестерді бағындыруға жетелейді. Бұған қоса әртістердің танымалдылығы артқан сайын, жауапкершілігі де соғұрлым арта түсуде. Когда мы приехали в аэропорт, әуежайдан түсе салысымен қасымызға бір адам келіп, қайдан келдіңіздер деп сұрады. Біз сөйлесе бастадық. Қайдан және не үшін келгенімізді айтып бердік. Қазақстаннан келген Астана опера әртістеріміз дегенді естіген кезде әлгі адамның таңғалысын көрсеңіздер. Кейін біз бұл театрды білеміз, әлемнің үздік әрі мықты театрлардың бірі деп ағынан жарылды. Сондықтан біз үшін шетелдіктердің біз жайлы білгендігі бізді аса қуантуда. Бақтияр Адамжан Краснодардағы халықаралық байқауда екінші орынды еленіп отыр. Жас балет әртісі қазылар алқасымен халық назарына көктем вальсы атты Яна Терсинаның әуеніне қойылған нөмірін ұсынды. Сібір Гран-при байқауында Ресей, Германия, Украина, Буратия, Беларусь, Якутия және Түркия елдерінің бишілері қатысты. Бақтияр Адамжанның өнер көрсетуі әділ қазылар алқасының ерекше ықыласына ие болып, балет әртісі сахнаға шыққаннан соң түрлі халықаралық байқауларға шақыртулар алды. Ол конкурсқа барған кезде басқа да өзің әріптестерін көресің. Ол әріптестермен бұрын да конкурстарда кездестік мысалға. Оларды көресің, олар өздерінің профессия жағынан үлкен қадам жасағанын байқайсың. Содан соң сен олардан бірдемесін үйреніп. Біздің өнерлі жастарымыз жақсы көрсеткішке қол жеткізді. Олардың жасаған жұмыстарын КСРО халық әртісі Вячеслав Гордеев төрағалық еткен қазылар алқасы жоғары бағалып отыр деп қосты. Олардың жасаған жұмыстарын КСРО халық әртісі Вячеслав Гордеев төрағалық еткен қазылар алқасы жоғары бағалап отыр деп қосты. Астана опера балетінің көркемдік жетекшісі Тұрсынбек Нұрқалиев енді жақында мемлекеттік опера және балет театры өнерсүйер қауымды бірқатар жаңа тұсаукесер қойылымдармен қуантпақ. Бүгінгі таңда балет әртістері Шелкунчик қойылымының дайындықтарына кірісіп кеткен. Аталған премьера биылғы жылдың 1990 айында өтеді деп жоспарланып отыр. 17-ші халықаралық шабыт шығармашылы жастар фестивалі биылғы жылдың жеңімпаздарының тізімін жариялады. Бейбітшілік және келісім сарайында финалистерді марапаттау аясында ұйымдастырылған гала-концерт өтті. Жюри был очень интересный. Қазылар алқасының құрамы да ерекше болды. Лондоннан келген дирижер Бен Палмер, қырғызстандық сазгер, халық әртісі Мұратбек Бегалиев, сонымен қоса Мәскеу консерваториясының профессоры Юрий Каспаровтар қазылар сапында болды. Байқау деңгейі өте жоғары болды. 17-ші халықаралық шабыт шығармашыл жастар фестивалінің бас сыйлығын 15 жасар сазгер Рахат Би Әбдісағын алды. Ал бейнелеу өнері номинациясында Гран-при көкшетаулық Лалита Хугаеваға бұйырса, халықтық ән номинациясында ең үздік болып Алматыдан келген Аслай Әпенова танылды. Ал үрмелі халық аспаптар арасында бас жүлдені Райхан Омары иеленді. Астана опера балетінің театры Еркін Рахметуллаев хореография номинациясында ешкімге дес бермеді. Зачин положен хороший. Бастамасы жақсы болды. Лауреаттардың бәрін көріп, гран-при иегерлерін анықтадық. Бұл байқаудың келесі жылда жалғасын тауып, аталған фестивальдің кәмелетке толу шағында хор ұжымдары бұдан да көп жиналатынына сенемін. Биылғы жылдың аса беделі шығармашылық байқаулардың бірі бұл жолы камералық хор атты жаңа номинациясымен ерекшеленді. Аталған аталымда Астана қаласы мемлекеттік филармониясының хоры жеңімпаз атанып отыр. Өміріңізді тек әдемі де қызықты адамдармен және оқиғалармен әсемдеңіз. Сіздермен болған мәдениет жаңалықтары. Сондай-ақ бізді 24.kz сайтынан көре аласыздар. Көріскенше, күн жақсы болсын.